Atamekan öner ordasında erekşe suret körmesi köptün nazarına sunuldu. Kazakstan'nın kürmetti sauletçisi, Kazakstan Suretçiler Odağının müşesi, şerlesimiz Berik Molžigit'tin önerim Kos Kanatım attı körmesi Kılkalam şeberinin tuğan jerinde tınğış ret ıyımdastırılıp atır. Sarımdık Berik Molžigit bala jastan suret saluğa kuştar bolıp ösken jan. Suretçi bolsam degen arman kıyalı onu Almatıdağı Körkem Suret Uçelişisine jetelepti. Odan son Leningrad'dağı Akademiyanın Repin atındağı keskindeme Müsün jane Sәулет Öneri İnstitutun tamamdaydı. Sol jıllardan bastap, kazırgı künge deyin Sәулеткерлер tobının jetekşisi. Sәулет jobalau salasında bas sәулетçi kizmetlerini atkarıp keled. Ol arağa 50 jıl salıp tuğan jerinde alğaşkı ret körmesin ıyımdastırıp otır. Osı 50 jıldan astam vaqıt jımıs istedim. Sol jımıstardın mına bir tüyini. Bu jerde endi keskindeme bar, grafika bar, sәулет öneri bar. Bunun endi bu jımıstardı men Almatıda көрсеттім. Астанада ұлттық мұражайда көрмем ашылды. Енді міне туған елге көрсетем деп жұмыстарымды алып келгенім ғой. Көрменің ашылуына қала тұрғындары мен қонақтары және суретшінің замандастары көп келді. Әсіресе жастардың қатысуға ынта білдіру қуантты. Елімізге аты мәлім суретші Сатыбалды Құлбеков, жерлесі Берік Молжігітті жастық шағынан біліп, өнеріне тамсанып жүргендігін айтады. Бала кезден, мектеп кезден бұны естіп, танып жүрдік. Бүгінгі күні мында көрмесін жүргізіп жатыр. Үлкен суретші, үлкен сәулетші бұның жұмыстары, Мәкен жұмыстары Астанада, басқа жерлерде де салынып. Жалпы көрмеге суретшінің 80-нен астам туындылары қойылған. Атамекен өнер ордасының көрме залындағы өнерім қос қанатым атты көрмесі сұлулыққа құштар жандарды қазанның 6-сына дейін күтетінін естеріңізге саламыз. Ұлықпан Елеу, Алтынбек Тынышқалиев, Қалибек Ақырап, Ақжайық, Ақпарат.